Құрметті оқушылар, дәрісімізді жалғастырайық. Дәріс тақырыбы классикалық механиканың физикалық негіздері. Дайындаған физика-математика ғылымының кандидаты, физика кафедрасының профессоры Маженов Нұрлан Ахметжанович және физика магистры, физика кафедрасының аға оқытушысы Сыздыкова Зейнекүл Рымбековна. Дәріс жоспары: кинематика, механикалық қозғалыс, материалдық нүкте, санақ жүйесі, орын ауыстыру векторының модулі, жылдамдық, үдеу, қисық сызықты қозғалыс кезіндегі толық үдеу, айналмалық қозғалыс кинематикасы, бұрыштық жылдамдық, бұрыштық үдеу, дененің еркін түсуі, тік жоғары тасталған дененің қозғалысы, дененің ең жоғарғы көтерілу биіктігі, көлденең ұшудың ең үлкен қашықтығы, көлденең лақтырылған дененің жер бетінен биіктігі. Жылдамдық проекциясының кинематикалық теңдеулері V X бойымен лақтырғанда болады V нулевой. V Y бізде үдемелі қозғалыс, сондықтан G көбейтілген T. Координаттардың кинематикалық теңдеулері H GT квадрат бөлінген 2, X тең V нулевое T, Y GT квадрат бөлінген 2. Так. Жылдамдық тең X координаты бойыменен және Y координаты бойымен жылдамдықтардың квадратының қосындысы V нулевое квадрат плюс GT квадрат, T кезіндегі жерге түсу Y болады H, X тең S көлденең ұшудың ең үлкен қашықтығы S, V нулевое T көлденең лақтырған дененің жер бетінен биіктігі H тең GT квадрат бөлінген 2. Горизонтқа альфа бұрышпен және V нулевое бастапқы жылдамдықпен лақтырған дене қозғалысы. Траектория парабола болып табылады. Суретте көрсетілген парабола бойынша қисық сызықты қозғалыс, екі түзу сызықты қозғалыстарды қосу нәтижесінде негізделген көлденең X ось бойынша біркелкі қозғалыс және тік Y ось бойынша біркелкі айнымалы қозғалыс. Әуелі көтеріледі, кеммелі ең биіктікке, одан кейін қайтадан жерге үдемелі құлайды. А X бойымен қозғалады біркелкі. V нулевое көлденең қозғалыстың бастапқы жылдамдығы, T уақыт сәтіндегі координат осіне қатысты жылдамдықтар проекциялары Vx x бойынша, Vy тік Y бойынша, H максимальный дененің көтерілу биіктігі, S максимальный дененің көлденең ұшу қашықтығы. Жылдамдық векторының проекциясының кинематикалық теңдеулері X бойынша проекциясы V нулевое косинус альфа, Y бойынша V нулевой синус альфа минус GT кеммелі қозғалыс болған кездегі. Координаттардың кинематикалық теңдеулері X координаты бойынша V нулевое көбейтілген T косинус альфа, Y V нулевое көбейтілген T көбейтілген синус альфа минус GT квадрат бөлінген 2. Траекторияның жоғарғы нүктесіне дейінгі көтерілу биіктігі тең болады V нулевое квадрат
синус альфа бөлінген 2 ж. Ж бұл бізде 9,8. Вақыт кезінде т уақытымыз тең болады т бірге, а y тең болады h максимальный. Дененің ұшу уақыты тау тең 2 т бір. Сондықтан бұны 2 в нулевое синус альфа жға бөлінген. Уақыт кезінде т тең тау, а s тең s максимальный. Лақтырған и жерге түскен. Сондықтан дененің көлденең ұшу қашықтығы тең болады в нулевое квадрат синус альфа көбейт бөлінген ж. Суретте көрсетілген бізде бір жазықтықта қозғалған айнымалы қозғалыс горизонтқа альфа бұрышпен лақтырылған, оның екі бастапқы құраушысы v нулевое x и v нулевое y. Ең қисық сызықтың максимал биіктігі h максимальный. Бұған қозғалыс бізде болады x бойымен бір қалыпты, а y бойымен кеммелі. Енді b нүктеден төмен қарай қозғалған кезде x бойымен бір келкі, а y бойымен бізде үдемелі қозғалыс. Сол екеуінің қосындысы и кез келген нүктеде жылдамдық траекторияға жанама бойымен орналасады. Қолданылған әдебиеттер бізде Коппалина, Төребаева, Смирнов механика элементтері, Қарағанды, Бижигитов жалпы физика курсы и Трофимова физика курсы Ресей Федерациясының білім министрлігі 15-ші басылым. Сау болыңыздар, дәрісіміз аяқталды.